Оқушылар, біз өткен сабақта Абай Құнанбайұлының «Болыс болдым мінеки» өлеңіне тоқталған болатынбыз. Енді осы тақырып бойынша үй тапсырмасы қандай еді? Кім жауап береді? Жақсы, Ерсұлтан. Болыс болдым мінеки өлеңін мазмұндық бөлікке бөлу және болыс болдым мінеки өлеңі бойынша ғалым зерттеушілердің пікірмен жұмыс жасау. Өте жақсы. Ал ендеше оқушылар, енді бірінші бөлікке назар аударайық, өлеңнің мазмұндық бөлікке бөлу болатын. Ендеше осы болыс болдым өлеңінің біз қанша бөлікке бөліп қарастырып жіктеп келдік? Жақсы, Мәулеш. Абай Құнанбайұлының «Болыс болдым мінеки» өлеңін 3 мазмұндық бөлікке бөлдік. Біріншісі болыс болғанға дейінгі адамның жағдайы. Екінші бөлігі болыс болған кездегі адамның іс-әрекеттері мен міндеттері. Және де үшінші бөлігі болыс болғаннан кейінгі адамның жағдайы. Жақсы, өте жақсы. Енді келесі топтан Гүлжар. Иә, мен Мәулештің пікірімен толықтай келісемін. Мен де 3-ке бөліп қарастырдым мазмұндық жағынан. Біріншіден бұл Абай Құнанбайұлының болыстыққа келгенге дейінгі іс-әрекеті, екінші бұл болыстыққа келгеннен кейінгі әрекеттері, және үшіншісі бұл әміршіл әкімшіліктен көрген қысымы. Өте жақсы, жақсы. Енді келесі топ біздің нұсқамыз. Жақсы, Мөлдір. Мен де болыс болдым мінеки өлеңін 3 мазмұндық топқа жіктедім. Біріншісі болысқа сайланған адамның болысқа дейінгі адамдармен қарым-қатынасы, екіншісі болыстағы қызметі, ал үшіншісі ояз кеткеннен кейін болыстың хал жағдайы. Жақсы, оқушылар үй тапсырмасын жақсы орындап келген екенбіз. Ендігі кезекте назарымызды экранға аударайық. Менің осы нұсқаммен салыстырып көрейік. Бірінші бөлігі жаңадан болыс болған адамның болыстыққа мақсатқа жету жолымен көңіл күйі көрсетіледі. Ал екінші бөлігіне назар аударайық. Болыстың сияз үстіндегі іс-әрекеттері мен ой толғаныстары баяндалады. Ал үшінші бөлігінде болыстың сияз бітіп, ояз кеткеннен кейінгі халі бейнеленеді. Жақсы, оқушылар, ендігі кезекте үй тапсырмамыздың екінші тапсырмасына кезек берейік. Екінші тапсырмада біз осы болыс болдым мінеки өлеңіне байланысты ғалым зерттеушілердің пікірлерін қандай болды? Осы тұрғыда біз ізденіп бердік пе? Мақсат Азатұлымен айтсам болады ма? Жақсы, Диана, бастырайық. Болыс болдым мінеки өлеңінде әкімдер сатиралық жан-жақты алынып, кеңінен қамтылған. Автор бұл өлеңнің пасық кеуделі болыстың өзін-өзі әшкерелетін, жұрт алдында өзін-өзі масқаралау тәсілімен жазған. Әкімшіліктің халық мүддесіне қарсы жақтарын, онымен қатар ешбір түзеуге болмайтын қиыншылықтарын да болыс өз аузынан айтып береді. Осылайша болыстың өзін де әшкерелеуі бүкіл бір дәуірдің мысқылдаған сатираны тудырды. Оны соншалық өткір етті. Филология ғылымдарының докторы ғалым Әбілов айтқан. Мен бұл пікірмен толықтай келісемін, себебі бұл осы болыс болдым мінеки өлеңінде халыққа түскен, яғни қысым туралы айтылады. Өлеңде шынында да әкімшіліктің өзін-өзі әшкерелеуі берілген. Жақсы, өте жақсы, тамаша. Тағы да осы ғалым зерттеушілері бойынша ізденіп келгендер бар ма? Жансая. Абайдың бұл сатирасы сыншыл реалистік бағытта жазылған шығармалары, әсіресе Салтыков Щедрин сатирасымен үндес жатқаны, содан идеялық нәр алғаны рас. Ғалым тарихшы Әбіш Жиреншиннің білдірген пікірі. Бұл берілген пікірге өз ойымды қоса кетсем, Абай расымен де өзінің сатирасына орыс халқының білімін халқына алып келіп, жаңа дүние ашты, сондықтан берілген пікірге толықтай келісемін. Өте жақсы, тамаша. Оқушылар, біз үй тапсырмасын өте жоғары деңгейде орындап келдік. Және де ендігі кезекте біз өзімізді бағалау үшін дискрипторға назар аударайық. Және де бірінші біздің дискрипторымыз өлеңнің мазмұнын дұрыс жоспарлайды, зерттеушілердің пікірін қолданады, және де өзіндік көзқарасын білдіреді. Енді сіздердің алдарыңызда дискриптор тұр, сол дискрипторге қағазға өздеріңіздің оқушылар, енді сіздердің алдарыңызда бағалау парағы тұр. Сол бағалау парағы бойынша дискрипторға байланысты өздеріңізді бағалап шығыңыздар. Ал оқушылар дискрипторға сүйене отырып өзімізді қалай бағаладық? Жақсы, Мәулеш.
жауап берейік. Біріншіден, өлеңнің мазмұнын дұрыс жоспарладым, 1 балл. Екіншіден, зерттеушілердің пікірін таптым, 1 балл. Және де үшіншіден, өзімдің көзқарасымды білдіре алдым, 1 балл. Барлығы 3 баллмен бағаладым.